Туған жерге тағзым акциясының шеңберінде Қараөлең ауылдық округінде игілікті шара өтті. Ауыл азаматтарының демеушілігімен құны 3,5 миллион теңге тұратын шағын спорт залы ашылды. Толығырақ тілшіміз тарқатады. Қайнар ауылында спорттың бокс және күрес түрлеріне арналған шағын спорт залдың ашылу салтанаты өтті. Оған Батыр Боламын қоғамдық қорының президенті Арман Уахап, ауыл тумасы Лайфхаус инженеринг компаниясының бас директоры Қабылқақ Қабиденұлы мен кәсіпкер Ернұр Сәбікенұлы қолдау көрсеткен. Алда осы екі жұмада екі зал ашамыз, ол Қарағанды қаласы және Атырау облысында. Балалар үйінде ашамыз, қалада сырт жерлерде, ауылдық жерлерде. Аз қамтылған, көп балалы, жағдай жоқ және де ауылдың тұрғындық азаматтарына тегін қол жетімді спорт. Ол өзіміздің жергілікті кәсіпкерлер, үлкен кәсіпкерлеріміз бар, демеушілеріміздің арқасында осындай спорт залдар ашамыз. Қараөлең ауылдық округі шалғайда болғанымен қамқорлықтан тыс қалған емес. Ауылда облыс әкімі Даниал Ахметовтың бастамасы мен шығыс бағдарламасы бойынша спорт кешені мен екі бөлмелі үйлер салу жоспарлануда. Ауылдан бой көтеретін баспаналар жас мамандарға, оның ішінде дәрігерлерге беріледі, дейді ауыл әкімі. Қайнар орта мектебінің 20 жылдық түлектерінің бастамасы мен атап айтатын болсақ, жаңағы Ернұр Сәбікенұлы бастаған, осы Астана қаласында тұратын бала, осы спортты жақсы көретін бала, сол арқылы мына Батыр Боламын қайырымдылық қоры президенті Арман Уахап деген азамат екен танысып қуанышып жатырмыз. Осындай Қайнар ауылының балаларын қуанышқа бөліп жатыр. Өйткені біз бұрын Қайнар ауылында ана стол теннисі дейміз, жаңағы волейбол, баскетбол дамып жатса, бізде күрес, бокс дегендер болмаған. Алдағы уақытта біздің осы Қайнар ауылынан үлкен спортсмендер, мына жан жағымызда тұрған чемпиондар сияқты әлем чемпиондары, олимпиада чемпиондары шығады деген үміттеміз. Сондай ақ ауылда мектеп бітіруші түлектердің соңғы қоңырау салтанаты өтті. Биыл Бегалин атындағы орта мектепті 10 түлек бітірді. Оның екеуі алтын белгіге үміткерлер қатарында. Таңдап отырған пәнім физика және математика. Физик және ядерщик мамандығына барғым келеді. Сонымен қоса менің ең алғысымды білдіргім келеді мектеп ұжымына және жетекшіме. Қанша жыл, 11 жыл бойы білімдеріме сусындатқан ұстаздарыма алғысымды білдіремін. Рахмет. Ұрпақ тәрбиелеуде қажырлы еңбек етіп, Абылай ханның 550 жылдық мерейтойында қазақ хандары жайлы авторлық бағдарлама жазған зерттеуші педагог Бақытгүл Мусина білім және ғылым министрлігінің алғыс хатымен марапатталды. Осы мектепке келгеніме 30 жылдан астам уақыт болды. Сол уақыт аралығына да осы мектепте көптеген іс-шаралар атқардым деп айтсам болады. Көптеген түлектер шығардым, солардың ішінде көптеген жетістіктерге жеттім. Балаларды ғылыми жобаларға дайындадым. Облыстық, қалалық, аймақтық, мектепішілік жүлделер алып отырды. Қазіргі таңда облыста жеңген бірнеше оқушыларым бар, олар ғылыми жобадан бірнеше жүлделер алды. Қайнар ауылында демеушілердің қолдауымен ашылған шағын спорт зал жастар мен балалардың салауатты өмір салтын ұстанып, спортпен шұғылдануларына мүмкіндік бермек, дейді ауыл тұрғындары. Мақпал Маратқызы, Елжан Мағзұмов, Семей телеарнасы.